Сәлем достар, бұл видеода арқаның терең бұлшықеттерін түсіндіретін боламын. Арқаның терең бұлшықеттері 3 қабаттан тұрады. Бірінші қабатын 2 бұлшықет құрайды. Біріншісі мускулис splenius capitis, екімен көрсетілген бастың қайыстық бұлшықеті. Басталатын орны жоғарғы кеуде және төменгі мойын омыртқаларының қылқанды өсіндісінен. Яғни қылқанды өсінді дегеніміз осылай омыртқа бағанының артындағы өсіндісі болып табылады. Ал бекінетін орны самай сүйегінің емізік тәрізді өсіндісіне барып бекінеді екен. Қызметі мойынды бұрады және оны ұстап тұрады. Екінші бұлшықет мускулис splenius cervicis, беспен көрсетілген. Ол жоғарғы кеуде омыртқаларының қылқанды өсіндісінен басталады да мойын омыртқаларының көлденең өсінділеріне барып бекиді. Қызметі омыртқа бағанының мойын бөлімін ұстап тұру. Арқаның терең бұлшықеттерінің екінші қабатын мускулис erector spina құрайды. Арқаны тіктейтін бұлшықет ол жетімен көрсетілген, немесе міне осы суреттен жақсырақ көруге болады. Яғни арқаны тіктейтін бұлшықет өз кезегінде 3 бұлшықеттен тұрады. Ал бұл 3 бұлшықеттің әрқайсысының 3 бөлімі бар, яғни белдік, кеуделік және мойындық бөлімдерінен тұрады екен. Енді бірінші бұлшықетке тоқталайық. Musculus iliocostalis lumborum, яғни мускулис илиокосталистің белдік бөлімі немесе белдің мықын қабырғалық бұлшықеті. 6-шы нөмірмен көрсетілген. Басталатын орны 8 көздің артқы бетінен басталады, мықын қырқасынан өтеді, бел омыртқаларынан латеральды жүреді. Бекінетін орны төменгі қабырғалардың сыртқы бетіндегі бұрышына қарай бекінеді екен. Musculus iliocostalis taracis, беспен көрсетілген. Басталатын орны белдің мықын қабырғалық бұлшықеті бекінген жерден. Яғни оның бекінген орны төменгі қабырғалардың сыртқы бетіндегі бұрышы болатын. Ал бекінетін орны жоғарғы қабырғалардың сыртқы бетіндегі бұрышына қарай бекінеді екен. Үшінші Musculus iliocostalis cervicis, мойынның мықын қабырғалық бұлшықеті. Басталатын орны жоғарғы қабырғалардың сыртқы бетіндегі бұрышына және бекінетін орны мойын омыртқаларының көлденең өсіндісіне. Яғни біз арқаны тіктейтін бұлшықеттің біріншісіне және оның 3 бөліміне тоқталып өттік. Келесі мускулис longissimus, 4-мен көрсетілген, ол кеуделік бөлімі, яғни кеуденің аса ұзын бұлшықеті болып табылады. Басталатын орны 8 көздің артқы бетінен басталып, бел омыртқаларының өсінділерінен өтеді екен. Яғни барлық бел омыртқаларының қандай өсіндісі болады, соны жауып өтеді де, бекінетін орны кеуде омыртқаларының көлденең өсінділеріне және туберкулум коста аймағына қарай бекінеді. Келесі мускулис longissimus cervicis, 3-пен көрсетілген, мойынның аса ұзын бұлшықеті. Басталатын орны кеуде омыртқаларының көлденең өсінділеріне және туберкулум коста аймағынан, жаңағы мускулис longissimus taracistің аяқталған жерінен. Ал бекінетін орны мойын омыртқаларының көлденең өсінділері болып табылады. Үшінші мускулис longissimus capitis, 2-мен көрсетілген, мойын омыртқаларының көлденең өсінділерінен, яғни жаңағы мускулис longissimus cervicistің аяқталған жерінен басталады, бекінетін орны самай сүйектің емізік тәрізді өсіндісі. Енді үшінші бұлшықет, яғни бұл да мускулис erector spinаны құрайтын үшінші бұлшықеттің 3 бөліміне тоқталамыз. Musculus spinalis taracis, 8-бен көрсетілген бұлшықет. Басталатын орны бел омыртқаларының қылқанды өсіндісінен басталады, кеуде омыртқаларының қылқанды өсіндісіне қарай бекінеді. Және Musculus spinalis cervicis, 9-шы, басталатын орны жоғарғы кеуде және төменгі мойын омыртқаларының қылқанды өсіндісі, ал бекінетін орны мойын омыртқаларының қылқанды өсіндісі. Үшінші Musculus spinalis capitis, 10-мен көрсетілген, енді бастың қылқандық бұлшықеті. Басталатын орны жоғарғы кеуде және төменгі мойын омыртқаларының қылқанды өсіндісі болса, бекінетін орны бас сүйегі болып табылады. Яғни Musculus spinalis, Musculus iliocostalis және Musculus longissimus'тар 3 бөлімдермен қоса арқаны тіктейтін бұлшықетке, яғни Musculus erector spinaға біріктіріледі. Ал Musculus erector spina арқаның терең бұлшықеттерінің екінші қабатын құрайды. Келесі арқаның терең бұлшықеттерінің 3-ші қабатына тоқталайық. 3-ші қабатын Musculus transversus spinalis, яғни көлденең қылқанды бұлшықеттер түзіледі. Musculus rotatorius, Musculus semispinalis және Musculus multifidi. Бұл 3 бұлшықет те омыртқалардың көлденең өсіндісінен басталады, қылқанды өсіндісіне қарай бекінеді. Біріншісі Musculus rotatorius, яғни 11 және 13-пен көрсетілген, және бұл аталған 3 бұлшықеттің де кеуделік, белдік, мойындық бөлімдері бар. Musculus rotatoriustың бұл
суретте белдік және кеуделік бөлімдері, яғни белдің және кеуденің айналдыратын бұлшықеттері көрсетілген екен. Яғни оның қалай бекінетініне тоқталайық. Төменгі омыртқаның көлденең өсіндісінен басталады да 1-2 омыртқа жоғары қылқанды өсіндіге бекінеді. Яғни көлденең өсіндіден басталады бұл барлық бұлшықеттер, бірақ бұл мускулис ротаторис 1 омыртқаға жоғары көлденең өсіндіге бекінеді екен. Ал келесі бұлшықет мускулис мультифиди, көп бөлінген бұлшықет. Төмен орналасқан омыртқаның көлденең өсіндісінен басталады, бірақ ол 3-4 омыртқа жоғары қарай барып, оның қылқанды өсіндісіне бекінеді екен. Ал келесі мускулис семиспиналис 14-пен көрсетілген жартылай қылқандық бұлшықет, яғни ол ұзынырақ барып бекінеді. Мысалы, төмен орналасқан омыртқаның осылай көлденең өсіндісінен басталды, ары қарай 5-6 омыртқа жоғары шығады да, енді қылқанды өсіндіге қарай бекінеді. Яғни бұл жерде осылай омыртқаның барлық аралығы бұлшықеттермен осылай жабылған. Мысалы, тамақ пісіргенде омыртқа қайнатқанда көрсеңіздер болады, яғни барлығы ешқандай аралық қалмаған, барлық осындай бұлшықеттермен толтырылған болып табылады. Үшінші қабатқа жататын тағы бұлшықеттер бар, ол көлденең аралық бұлшықеттер, яғни қана көлденең өсінділердің арасын толтыратын және де осындай қылқанды өсінділердің арасын толтыратын қылқан аралық бұлшықеттер бар екен. Және шүйде-астылық бұлшықеттерді білуіміз қажет. Біріншісі мускулис ректус капитис posterior minor, бастың тік кіші артқы бұлшықеті, және де екінші тік үлкен артқы бұлшықеті. Және одан кейін обликустар, яғни бастың қиғаш төменгі бұлшықеті мен бастың қиғаш жоғарғы бұлшықеті. Бұл шүйде-астылық бұлшықеттер үшінші қабат бұлшықеттері, яғни көлденең қылқанды бұлшықеттерінің жалғасы болып саналады екен. Видео пайдалы болса, каналға тіркелуді және комментарий қалдыруды ұмытпа.